Үркер ұлттық сыйлығы, баспа, радио және интернет журналистика саласындағы үздік жетістіктер үшін. Байқаудың мақсаты талантты журналистер мен шығармашылық ұжымдарды анықтау, кәсіби журналистиканың дамуына қосқан үлесін мойындау және олардың шығармашылығына қоғамның кең назарын аударту. Өз жұлдызыңды жарқырат. Радиостанциядағы үздік жоба. Қазақтың тойы бітпесін. Радиостанциядағы үздік жоба номинациясы бойынша жеңімпаздарды анықтау үшін сахнаға Қазақ радиолары бірлестігінің директоры Ернұр Бурахан шақырылады. Итак, по номинации лучший проект на радиостанции представлены. Эфирде Жизек FM радиостанция Атырау. Бизнес-старт радиостанция Жаңа FM. Сәтті күні радиостанция Жаңа FM, өмірдің өзі радиостанция Халық радиосы. Ал Ернұр Бұрза, өз аузыңыздан естейік. Қайырлы кеш, құрметті әріптестер. Биыл радио арналардың арасындағы үздік жоба атанған. Эфирде 102 FM, радио Атырау. Құтты болсын! Эфирде 102 FM бағдарламасы өңірдегі өзекті мәселелерді талқылап, талантты тұлғалардың дарынын халыққа таныстырады. Құтты болсын, Қадат Мырза. Қадірлі қауым, Атырау радиосы, ұлт руханиятының шежірешісі, ұйтқысы, үналғысы, 1921 жылы құрылған мына Қазақ радиосының өңірдегі заңды мұрагері, бел баласы деп айтуға болады. Біздің үлкен алып кемеміз бар, Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы атанған. Сол Республикалық телерадио корпорацияның өңірдегі бір пұшпағы саналған мына Атырау радиосының кішкентай ғана еңбегі ұлттық деңгейде марапатталып жатқаныма өз басым қатты қуаныштымын. Әріптестер, құтты болсын. Бұл жалпы қазақ журналистикасының жемісі деп есептеймін. Көп рахмет. Бәрекелді. Құтты болсын. Мүмкіндікті пайдаланып, енді біздің осы алып кемеміздің басшысы Ләззат Мұратқызы Танысбайға барлық жобаларымызды қолдап, қолпаштап, үнемі біздің жаңа бастамаларымызға дем беріп отырған үшін алғысымды білдіргім келеді. Рахмет.